Қараңыздар, банкрот болғаннан кейін сізге қатысты қаржылық мониторинг жүргізіледі. Қаржылық мониторинг дегеніміз ол сізді салық органдары 3 жыл бойы тексеріп отырады. Тексеріп отырады дегенде салық органдар сізді күні бойы, түнді бойы аңдып отырады дегенді білдірмейді. Қорықпаңыздар. Олар тек сіздің атыңызға мемлекетке тіркелуге жататын мүлік тіркелсе, немесе шотыңызға қомақты ақша түсетін болса, салық органдарына хабарлама барады. Осындай адамның шотына осындай ақша түсті, үй тіркелді, көлік тіркелді, жер тіркелді деген сияқты. Олар содан кейін барып сізден сұрайды, бұл үйді, көлікті қайдан алдыңыз деп. Сіз кеше ғана банкрот болған адамсыз ғой деп. Сол кезде сіз атыңызға мүлік тіркелген болса, оны қандай ақшаға алдыңыз, немесе біреу сізге сыйға тартты ма, соны дәлелдеп беру керексіз. Егер сіздің атыңызға үй тіркелген болса, сол үйді, мысалы, сіз банкрот болғаннан кейін сізге ресми түрде жұмыс жасауға болады, кәсіп жасауға болады. Сол сіз егер жалақысы жақсы жұмысқа тұрып, осындай ақша жинап, осындай үй алдым десеңіз, сізге салық органдары ешқандай сұрақ қоя алмайды. Егер сіз мүлік алып, оны дәлелдей алсаңыз, қалай алғаныңыз туралы, немесе кәсіп жасадым, сол кәсіптен байып кеттім, сол байығаннан осындай мүлік алдым деген сияқты, немесе сол кәсіптен түсіп отқан шотымдағы ақша деген сияқты. Ал егер сіздің атыңызға тіркелген мүлікті сіз қайдан алғаныңыз туралы дәлелдей алмасаңыз, ондай сізде жоғары жалақыңыз жоқ, немесе біреу сыйға тартқанын дәлелдей алмасаңыз, салық органдары сіздің банкрот болғаныңыз туралы құжатты заңсыз деп танып, банкроттықтың күшін жоюы мүмкін. Егер банкроттықтың күші жойылатын болса, сіздің атыңызға кешірілген қарыздардың барлығы қайтадан қалпына келеді. Сол себепті әрбір істі адал жазсақ, ешқандай мәселе, проблема тудырмайды.